Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Бұл қазақ тілі сабағы. Это урок казахского языка. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы киіз үй. Тема сегодняшнего урока – юрта. Бірінші тапсырма. Тыңда, қайтала. Первое задание. Слушай и повтори. Мынау не? Что это? Бұл киіз үй. Это юрта. Балалар, киіз үй орталық және Орта Азия халықтарының негізгі баспанасы болған. Орталық және Орта Азия халықтарының көшпелі тұрғын үйі болып есептелген. Ол көшпенділердің тез шығып, шапшаң тігуге, яғни көшіп қонуға ыңғайлы болған үйі. Ребята, юрта – это переносное жилище кочевников. Юрта очень удобное и практичное жилье. Быстро собирается и также быстро разбирается. Зимой в ней тепло, летом прохладно. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, енді келесі тапсырма. Сұраққа жауап бер. Киіз үй қандай? Юрта какая? Киіз үй үлкен. Киіз үй кішкентай. Юрта большая, юрта маленькая. Ал енді өздерің жауап беріп көріңдер. Киіз үй қандай, балалар? Поставь видео на паузу и ответь на вопрос. Жарайсыңдар, енді келесі тапсырма, балалар. Тыңдаңдар және қайталаңдар. Слушайте и повторяйте. Дөп-дөңгелек біздің үй, дейді мұны киіз үй. Тағы да қайталаймыз. Дөп-дөңгелек біздің үй, дейді мұны киіз үй. Жаттап аламыз. Выучите наизусть. Осы тақпақты жаттап алып, видеоны маған жіберіңдер. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, енді келесі тапсырма. Бастыр, боя. Немесе киіз үйдің суретін салып көр. Попробуй нарисовать юрту и раскрась. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, енді бүгінгі жаңа сөздерімізді қайталайық. Киіз үй, юрта, қандай, какая, үлкен, большая, кішкентай, маленькая. Киіз үй қандай? Юрта какая? Жарайсыңдар, балалар. Балалар, жаңа сөздерді жаттап алыңдар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар, балалар. На этом наш урок окончен. До свидания, ребята.